Алматыда үздік тәжірибе орталығы ашылды. Халық пен медицина қызметкерлері арасындағы байланысты нығайтуға бағытталған жоба халықаралық стандарттарға негізделген. Нөмірі 23-ші емхана базасынан құрылған орталықта науқастарға кешенді медициналық, әлеуметтік және психологиялық көмек көрсетіледі. Елде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының әдістемесі бойынша ашылып жатқан мұндай алаңдар инновациялық технологиялармен қамтылған. Халық кеңесін аштық. Бұл біздің өзіміздің тұрғындармен, содан кейін денсаулық сақтау басқармасы және осы емхананың қызметкерлерімен қосылған ұйым. Бұл жерде біз үш айда бір жиналамызда жан жақтан мәселелер қаралады. Сол мәселелерменен алмасамыз, сонымен қорытынды жасалады. 11 жыл бұрын ашылған нөмірі 23-ші емханада бүгінде 46 мыңнан аса тұрғын тіркелген. Үздік тәжірибе орталығында өзге ұйымдардың қызметкерлеріне алғашқы медициналық көмекті оқытатын тренинг залы да қарастырылған.